бүгінгі ашық сабақтың тақырыбы карбон қышқылдары. Сабақтың мақсаты карбон қышқылдарының физикалық және химиялық қасиеттерімен алынуы, табиғатта кездесуі, қолданылуы туралы білімдерін жетілдіру. Органикалық қышқылдар карбон қышқылдары туралы білімдері мен біліктерін дамыту. Өсімдіктер мен жануарларды сүюге, қорғауға тәрбиелеу. Енді балалар, үйге біз тапсырма, альдегидтер және кетондар тақырыбын өткенбіз. Микрофон әдісі бойынша балалар, қане, мына жерде 4 сұрақ тұр, 4 сұраққа жауап береміз. Альдегидтер дегеніміз не? Қане, кім айтады? Мен жауап берсем бола ма? Ал, айта ғой. Альдегидтер дегеніміз молекуласындағы карбонил тобы көмірсутек радикалмен және сутекпен байланысқан органикалық заттар. Оның формуласы R байланыс COH. Альдегидтер молекуласына кіретін көмірсутек радикалмен және сутекпен байланысқан карбонил тобы альдегидтік топша деп те аталады. Жақсы, рахмет. Кетондар дегеніміз не? Нұрсәуле дұрыс жауап берді. Кетондар дегеніміз не? Айтсам бола ма? Айта ғой. Омары бар. Кетондар құрамында екі көмірсутек радикалмен байланысқан карбонил тобы. Барлық органикалық қосылыстар класы. Жақсы. Сонымен кетондар дегеніміз екі жағынан радикалмен байланысқан, ортасында карбонил тобы болатын органикалық заттар екен. Енді балалар сабақта бүгін Нұрсәуле бізде бағалау парағын ескертіп қойған, бағалау парағы бар Нұрсәуледе. Сол бағалау парағына өзінің бағасын қойып отырады. Сіздерге бағаны Нұрсәуле қойып отырады. Түсінікті ма? Енді үшінші сұрақ, формалин қандай зат? Әпке, мен айтсам бола ма? Аха, Бегайым айта ғой. Формалин дегеніміз сутекті, түссіз, өткір, илесті 21 градуста қайнатылған газ. Суда жақсы ериді. Формалин дегеніміз өте улы зат. Оны суда 40 градустың ерітіндісі формалин деп аталады. Формалин деп аталады, жақсы. Енді формалин дегеніміз, балалар білесіздер, ол биология кабинетінде осы формалин деген сұйыққа анатомиялық препараттарды сап қояды. Формалин жалпы формальдегид деген газдың қанша пайыздық ертіндісі? 40 пайыздық ертіндісі екен, жақсы. Енді балалар, кетондардың өкілі ацетон. Ацетон асетатты жібек алуда қолданыла ма дейді. Сіздер білесіздер, сіздер тігінші болғандықтан сіздер талшықтардың түрлерін білесіздер, иә? Қандай талшық түрлері бар? Омаров айта ғой. Талшық түрлері қандай талшық? Тағы білетіндер бар ма? Талшықтардың түрлері. Сіздер материал танудан өткенсіздер. Синтетикалық талшық. Дұрыс, синтетикалық талшық. Табиғи. Сосын капрон талшығы, табиғи. Өсімдік талшықтары. Табиғи талшықтар, жасанды талшықтар, синтетикалық талшықтар болып үшке бөлінеді. Соның ішінде асетатты жібек талшығы жасанды талшыққа жатады ғой, иә? Кәнекей, осы асетонның асетатты жібек алуда қолданылады екен. Кәне, сол асетон туралы кім айтады? Асетон дегеніміз CH3, SOCH3, яғни өткір иісті, ұшқыш, түссіз сұйық зат, 56,1 градуста қайнайтын сұйық зат. Ол сумен және басқа органикалық заттармен жақсы араласады. Ацетон лак, бояу өндірістерінде, ацетатты жібек, яғни кинопленка, пироксалин жасауда еріткіш ретінде қолданамыз. Ацетон ол кетонда, сірке қышқылдары ретінде ангидридің органикалық шыны бойынша қосылыстар алу ретінде, шикізат ретінде де қолданысқа енген. Жақсы, біз ацетонды білеміз, еріткіш ретінде біледі екенбіз. Жақсы, дұрыс айтасыңдар. Жақсы жауап болды. Енді ондай болса, біз келесі жаңа сабақ бүгінгі карбон қышқылдары деген тақырыптың жоспары, балалар. Карбон қышқылдарының жүктелуі, карбон қышқылдарының алынуы, карбон қышқылдарының физикалық қасиеттері, химиялық қасиеттері және маңызды өкілдерімен танысамыз. Енді сіздерге бұл карбон қышқылы деген тақырып бейтаныс тақырып емес. 9-шы сыныпта өткенсіздер, карбон қышқылдарын естеріңізде ме? Өткенсіздер, ұмытып қалған шығарсыздар, бірақ жарайды. Енді біздің өткен үй тапсырмамыз оттекті органикалық қосылыстар, соның ішінде альдегидтер
кетондар тақырыбы етін. Бүгінгі карбон қышқылдары сол оттекті қосылыстардың өкілдері карбон қышқылдары. Кәнеки, балалар, мына слайдта сіздер құмырсқа қышқылын көріп тұрсыздар. Формуласы HCOOH. Кәне, құмырсқа қышқылы туралы не білесіздер? Кәне, кім айтады? Сіздерге Құмырсқа қышқылы ол құмырсқадан алынады. Оның формуласы HCOOH болып табылады. Бұл бір негізді қанықпаған қышқыл. Қаныққан қышқыл. Мен айтамын. Айта бер, айта ғой. Сабыржанова ма? Айта ғой. Өзіне тән өткір иісі бар құмырсқалардың яки құмырсқалардың бездерінен бөлінетін күйдіретін зат. Спиртті ерітіндісі ревматизм ауруын емдеу үшін пайдаланылады. Және де оның өндірістік ерітінді және аралық зат ретінде тоқыма және былғары өнеркәсіпті тәрізді өнеркәсіп түрлерінде кеңінен пайдаланылуға болады. Жақсы, рахмет. Құмырсқа қышқылы балалар тек қана құмырсқа денесінде ғана болмайды екен. Қалақай жапырағында, шыршаның қылқандарында болатын, араның уында болатын қышқыл екен, иә балалар? Бұл табиғатта кездесуі құмырсқа қышқылының. Яғни табиғатта құмырсқа қышқылы кездеседі екен. Бірақ оны синтетикалық жолмен, химиялық жолмен де алуға болады. Жақсы, рахмет. Ал енді мына қышқыл туралы сіздер не білесіздер? Сірке қышқылы. Формуласы CH3COH. Сірке қышқылын білесіздер ғой? Әлде білмейсіздер ма? Бейтаныс па сіздерге? Уксусная кислота. Қосамыз ғой. Омаров айта ғой. Сірке қышқылын біз тамаққа қосатынбыз. Тамаққа қосатындар, иә. Иә, сосын ол өсімдіктерден алынады. Өсімдіктерден жоқ, өсімдіктерден алынбайды. Оны ертеде балалар шараптан алған, ертеде шараптан алған сірке қышқылын. Мінекей шараптың құрамында болады. Сірке қышқылы балалар тәулігіне адам ағзасынан 400 грамм күнделікті біздің адам ағзасынан 400 грамм бөлініп шығып отырады екен. Зәр арқылы және тер арқылы сірке қышқылы бөлініп шығып отырады. Адам ағзасында да бар сірке қышқылы. Яғни зат алмасудың нәтижесінде пайда болады бұл қышқыл, сірке қышқылы дегеніміз. Жаңа дұрыс айтып жатсыңдар, тамаққа қосамыз деп жатырсыңдар, иә? Иә. Жүзімді ғой, вино қылады, вино қылғаннан сол артық несі уксус болып шығады ғой. Дұрыс, шарап өндірген кезде пайда болады. Дұрыс, шарап жасаған кезде пайда болады қышқыл. Жақсы, рахмет, сірке қышқылы туралы білдік. Енді қымыздық қышқылы. Қымыздық қышқылы формуласы HOOH. Кәне, айтып жіберіңіздер, қымыздық қышқылы. Қымыздық қышқылы дикарбон қышқылы. HOOH байланыс COH. Қымыздықта, апельсиндерде, қарақатта және таңқурайда болатын табиғатта кең таралған қымыздық қышқыл. Қандай да бір себептермен тамақ өнеркәсібінде қолданылысын таппады. Демек, қымыздық қышқылы сірке қышқылы 200 есе күшті. Тіпті ыдысы коронизолуға қабілетті. Ал оның адам ағзасына жиналатын тұзды бүйрекке қуықта тасқызеді. Бұл тамақ өнеркәсібінде қолданысын таппады дейді. Себебі дейді, сірке қышқылынан 200 есе күшті дейді. Ыдыстарды коррозиялауға қабілетті. Сондықтан адам ағзасында бұл қышқылдың тұздары оксалат деп аталады да, бүйректе қуықта тас түзеді екен. Кішкене зияны бар екен бұл қымыздық қышқылының, түсінікті ма? Тамақ өнеркәсібінде өзінің есін таппай отыр. Келесі, лимон қышқылы. Қане лимон қышқылын бәріміз білеміз. Иә, лимон қышқылы қандай қышқыл екен, кәне? Лимон қышқылы суда жақсы еритін түссіз кристалдар. Ол лимонда, қарақатта, ит бүлдіргенде, шетен жиегінде, қызылшада болады. Оны жеміс суларына, кәмпиттерге, дәрмектер үстіне ретінде және тамақ дайындағанда пайдаланылады. Мысалға, қайнатпа, кесел, қырыққабат сорпасы, балық және де тағы басқа тағамдарда пайдаланылады. Жақсы. Дұрыс. Мінекей лимон қышқылы осындай
жаңағы жемістерде болады екен. Тек қана лимонда емес, қарақат, итбүлдірген, шетен жидегі, қызылшада болады екен. Жақсы, рахмет. Енді ары қарай алейн қышқылы балалар. Алейн қышқылының формуласы С17 H33 SOH. Бұл мына жерде ненің суретін көріп тұрсыздар? Қане, не айтасыздар? Қандай ойларыңыз бар? Майдың суреті май. Алейна майы ол өсімдік майларында кездеседі. Мгм. Зәйтүн, пісте, жүгері майларында көптеп кездеседі. Алейн, мына жердегі майдың алейна деп аталу себебі осы алейн қышқылына байланысты. Мгм, жақсы. Жалпы Алейн алейн қышқылы. қышқылы тек өсімдіктерде ғана болмайды, жануарларда да болады. Бұл жерде Нұрсәуленің жаңағы айтқанына кішкене қосылыңқырамай тұрмын. Алейн қышқылы балалар тек қана өсімдік майларында болады. Өсімдіктердің тұқымында кездесетін, яғни өсімдік майларынан алынатын мынау алейн қышқылы сол майлардың құрамына кіреді. С17 H33 SOH. Қарап отырсаңдар, жоғары молекулалы қышқылға жатады балалар. Қарап отырсаңдар, көміртектің атомы жоғары екен. 17 атом көміртек, 33 атом сутектен тұрады, және карбоксил тобынан тұрады екен. Алейн қышқылы жалпы бұл өсімдік майларында болатын қышқыл екен. Өсімдік майының сұйық болатын себебі балалар осы алейн қышқылына байланысты. Түсінікті ме? Енді келесі, қане қандай жоғары молекулалы қышқылдар болады екен? Қане кім айтып жібереді? Сағадат айта қойшы. Нұрсәуле, микрофонын қос. Майлардың құрамына Мгм. қосылып тұрмақ кенегі. Аха, қосылып тұр, айта бер. Майлардың құрамына қаныққан карбон қышқылдары кіреді. Пальмитин, С15 H31 SOH, Мгм. тиарен С17 H35 SOH. Мгм. Қанықпаған карбон қышқылдары алейн С17 H33 SOH, линоль С17 H31 SOH, линолен С17 H29 SOH. Мгм, жақсы. Балалар, осы жоғары карбон қышқылдары өсімдік майларының және жануар майларының құрамына кіреді. Соның ішінде мынау қаныққан карбон қышқылдары, пальмитин мен стеарин қышқылы жануар майларының құрамында болады. Ал мынау қанықпаған алейн, линоль, линолен қышқылдары өсімдік майларының құрамында болады. Түсінікті ма? Өсімдік және жануар майларында болатын қышқылдар екен. Енді карбон қышқылдарының маңызды өкілдері, балалар, маңызды өкілдері, қандай маңызды өкілдері бар екен? Бірінші қышқылды айтып жіберейікші. H3 байланыс HOH байланыс SO. Сүт өнімдерінде қаранады. Адам мен жануарлардың бұлшық етінде кездеседі екен, Жақсы, бұл сүт қышқылы балалар, жаңағы адам ағзасында адамның бұлшық етінде кездеседі. Жануарлардың бұлшық етінде кездеседі. Адам мысалы физикалық дене еңбегімен айналысқан кезде осы сүт қышқылы адам ағзасында пайда болады екен. Адамның бұлшық етінде пайда болады екен. Сөйтіп біз егер жүгірген кезде байқаймыз, дене шынықтырумен айналысқан кезде аяғымыздың бұлшық еттерінің, қолымыздың бұлшық еттерінің шаршағанын байқаймыз, сол кезде осы сүт қышқылы пайда болады екен. Ал егерде кішкене демалғаннан кейін бұл қышқыл өзінен өзі ыдырап кетеді екен. Бұл аралық өнім ретінде пайда болады. Сондықтан қышқылы адам мен жануарлардың бұлшық етінде кездеседі. Енді келесі қышқыл салицил қышқылы, естулерің бар шығар, салицил қышқылы. Бұдан не алынады? Қандай дәрі алынады? Аспирин дәрісі. Аспиринді біз дәрі ретінде қолданамыз. Не үшін қолданамыз? Дәрі-дәрмек оның ішінде кислота болғаннан кейін, оны бас ауырғанға, не істегенге қолданады. Ал тамақ дәмдеушіге тамақ қышып кетпес үшін қолданады. Өйткені ішінде қышқыл бар оның. Жақсы. Банкі жапқан кезде қолданамыз. Енді келесі бензой қышқылы. Формуласы С6 H5 SOH. Бұл жерде бензой қышқылы балалар ароматты қышқылға жатады. Себебі С6 H5 дегеніміз бензол сақинасы тұр мына жерде. Және бұл E210 консервант ретінде не істейді екен? Қолданылады екен. Енді балалар, алмада қандай қышқыл бар?
Алмада? Алмада қандай қышқыл бар? HOO. HOOS. С. Данил оқы. Байланыс CHOH. Байланыс CH2 COOH. Жақсы. Бұл екі негізді қышқылға жатады. Байқасаңдар, бас жағында бір карбоксил тобы тұр, аяқ жағында бір карбоксил тобы тұр. Екі негізді қышқылға жатады екен. Енді аскорбин қышқылы естулерің бар ма? Иә, С дәрумені бар. С дәрумені, иә. Біз тұмаумен ауырған кезде осы С дәруменін бізге жазып береді. Көтеру үшін қолданады. Иә. Иммунитетті көтеру үшін, иә, жақсы, рахмет. Енді май қышқылы формуласы қандай екен? H3 байланыс. CH2 екінші COH екен, иә? Май қышқылы сары майда болады. Мысалы, сары майды бөлме температурасында ұзақ уақыт сақтайтын болсақ, онда май қышқылы пайда болады екен. Яғни сары май ашиды екен, иә, балалар. Одан кейін капрон қышқылы CH3 байланыс CH2 4 еселенген COH. Бұл ешкінің майында болатын қышқыл екен. Жақсы, баяғыда біздің ата-бабаларымыз осы ешкінің майын майшам себебі ол жанатын май екен. Енді осыдан балалар, міне бірнеше біз маңызды өкілдермен таныстық. Енді карбон қышқылдары дегеніміздің анықтамасы. Құрамында функционалдық карбоксил тобы COH бар, көмірсутектердің туындылары. Жалпы формуласы R байланыс COH N екен, иә? Карбон қышқылдары анықтамасы түсінікті болды ма? Иә. Енді келесі, мына жерде гомологтық қатары карбон қышқылдарының. Енді осы жердегі сұрақтарға жауап беру керексіңдер. Мысалы, біз карбон қышқылдарын екі номенклатура бойынша атаймыз. Ол жүйелік номенклатура, екіншісі тривиалды номенклатура, немесе тарихи-аты бойынша. Мына жерде құмырсқа қышқылы, тарихи-аты, жүйелік номенклатура бойынша метан қышқылы. Ал келесі қышқылды кім табады? Тарихи-аты. Бұл айтайыншы. Айта ғой. Әпке мен айтайыншы. CH3 COH бұл этан қышқылы. Этан қышқылы, дұрыс айтасың. Себебі көміртек бізде екеу. Енді келесі үшінші қышқылды кім табады? CH3 CH2 COH бұл пропан қышқылы болып табылады. Дұрыс айтасың. Себебі көміртек бізде үшеу. Пропан деген алканға сәйкес келеді. Пропан қышқылы. Тарихи-аты қандай қышқыл? Пропион қышқылы. Жақсы. Келесі, төртінші. Мен айтамын. CH2 COH. Бұл бутан қышқылы. Тарихи атауы май. Дұрыс, жақсы. Келесі, тез-тез. Келесі. Келесіні кім оқиды? CH3 CH2 COH. Бұл пентан қышқылы. Бұл пентан қышқылы, дұрыс айтасың. Валериан қышқылы деп аталады. Бұл валериан қышқылы, балалар, валериана деген өсімдіктің тамырында болатын қышқыл екен. Енді келесі CH3 CH2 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 COOH. Бұл гексан қышқылы. Гексан қышқылы. Себебі көміртектің саны 6, е? Тарихи-аты қандай? Капрон қышқылы, дұрыс айтасың. Енді келесі қышқылды гексадекан қышқылы, себебі көміртек 15-16 болып тұр. Гексадекан деген грекше 16 дегенді білдіреді. Гексадекан қышқылы, тарихи-аты пальмитин қышқылы, пальма майынан алынған. Келесі октадекан қышқылы, бұл жерде 18 көміртек атомы тұр. Октадекан қышқылы, ол стеарин қышқылы деп аталады. Жалпы стеарин қышқылынан, балалар, сабын алынады. Сұйық сабын, қатты сабын осы стеарин қышқылынан алынады. Бұл да жануарлардың майының құрамына кіреді екен. Келесі карбон қышқылдарының жіктелуі. Карбон қышқылдарының жіктелуі бірінші көмірсутек радикалының табиғатына байланысты үшке жіктеледі екен, қаныққан, қанықпаған және
Арамақ. Қаныққан. Неге қаныққан деп тұр балалар? Себебі оларда дара байланыс бар. Ал қанықпаған қышқылдарда қандай байланыс көріп тұрмыз? Байланыс. Қос байланыс. Араматты. Неге араматты деп аталады? Себебі не, қандай сақина бар? Өйткені оның өзіне тән жағымды иісі бар. Ароматты деп аталған себебі бензол сақинасы бар. Сондықтан ол ароматты қышқылға жатады екен. Жақсы. Көмірсутек радикалына байланысты үшке бөлінеді екен. Осыны есте сақтайық. Карбон қышқылдары карбоксил тобының санына қарай үшке бөлінеді. Бір негізді, екі негізді, көп негізді. Неге сірке қышқылы бір негізді балалар? Карбоксил тобы қанша бұда? Карбоксил тобы біреу ғана, е? Екі негізді қымыздық қышқылы неге? Карбоксил тобы қанша? Екі негізі. Дұрыс. Көп негіздіге лимон қышқылы жатады екен. Лимон қышқылында карбоксил тобы үшеу болады. Келесі алынуы. Алынуы балалар, құмырсқа қышқылын алу үшін біз натрий гидроксидіне көміртектің екі оксидін температура қысым беріп натрий формиатын аламыз. Екінші сатысында натрий формиятына күкірт қышқылын қосып құмырсқа қышқылын алады екенбіз. Енді қымыздық қышқылынан алу. Міне қымыздық қышқылы айырылу реакциясы, яғни бұны температурада қыздырамыз, сөйтіп нәтижесінде қымыздық қышқылын алады екенбіз. Келесі өндірісте сірке қышқылын алу. Бірінші бутанды тотықтыру арқылы аламыз. Бутанды тотықтыру арқылы сөйтіп сірке қышқылын алады екенбіз. Енді сірке альдегидін тотықтырып, сірке қышқылын алады екенбіз. Міне алыну жолдары осындай. Енді карбон қышқылдарының химиялық қасиеттері. Жалпы карбон қышқылдары бірінші қасиеті диссоциацияланады. Яғни иондарға ыдырайды екен. Екінші қасиеті металдармен реакцияға түседі. Активті металл магниймен әрекеттесіп, тұз түзеді және сутегі газы бөлінеді. Үшінші этерификация реакциясы. Бұл карбон қышқылдарына тән реакциялардың бірі. Бұл сірке қышқылына этил спирттерді қосып, мысалы карбон қышқылына спирттерді қосып, біз эфир алады екенбіз. Содан кейін төртінші реакциясы хлорлау реакциясы деп аталады. Бұл жерде карбон қышқылы мынау радикалдарыменен әрекеттесіп жатыр. Карбон қышқылының радикалдарыменен хлор әрекеттесіп, міне хлор пропан қышқылы түзілді. Сонымен карбон қышқылдарының қышқылдық қасиеті артып келе жатыр екен. Қышқылдық қасиет көрсетеді. Бұлар нағыз қышқылдар екен. Енді келесі балалар, біз қазір сіздерге бір тәжірибені көрсетейін. Сіздерге көрінді ма? Иә, көрініп тұр. Иә, әбден көрінді. Өшіп қалды ма қайттан? Қайттан өшіп қалды, қазір мінекей. Сіздерге естіліп атқан жоқ дауысы? Сірке қышқылын аламыз, және натрий карбонатын екеуін қосамыз. Сірке қышқылына натрий карбонатын қосамыз. Сол кезде қандай газ бөлінеді? Көмір қышқыл газы бөлінеді. Қатты бөлініп жатыр, я газ? Қышқыл газы бөлініп жатыр екен. Жақсы. Осы реакцияларды қазір біз тақтаны пайдаланып жазамыз, бірақ қазір емес. Енді тағы бір реакция бар еді, соны көрсетейін.
демонстрация экраны қазір. Мына сірке қышқылына магнийді қосады. Міне магнийді салып қойған пробиркаға, енді соған сірке қышқылын қосады. Қазір қандай газ бөлінеді? Міне магний белсенді металл болғандықтан, ол тез әрекеттесіп жатыр. Көрдіңдер ма, сірке қышқылымен тез әрекеттесіп, газ бөлініп жатыр. Қандай газ бөлініп жатыр, балалар? Қазір оны жазамыз тағы да, қазір тақтаны пайдаланамыз. Енді келесі тапсырма. Мына тапсырмаға көңіл аударайық. Қане, мен сіздерге оқып берейін. Рим тарихшысы Кай Плиний. Қазір. Қазір. Рим тарихшысы Кай Плиний Клеопатраның інжу маржандары туралы аңызда былай деді. Египет патшайымы Рим қолбасшысы Марк Антонийдің құрметіне мереке өткізді. Ерекше бай Клеопатра қазыналарының арасында алмұрт тәрізді үлкен інжу маржандары бар сырғалар ең танымал болғанын айта кету керек. Олардың массасын тарихшылар 40,2 грамм деп бағалаған. Римдік қонақты таңдандырғысы келген Клеопатра інжудің бірін шарапқа ертіп, Антонийдің денсаулығына осы шарапты ішті. Клеопатра қандай реакция жасады? Сәйкес реакцияның теңдеуін жазыңыз. Інжу 6 бұрышты арагонит тақтайшаларынан жасалған інжу маржан. Оның химиялық формуласы кальций карбонаты. Кальций карбонаты тіпті өте әлсіз қышқылдармен де оңай әрекеттеседі дейді. Қане, сірке қышқылына нені қосамыз балалар? Шараптың құрамында сірке қышқылы бар екен. Кальций карбонатын қосады екен. Қазір екінші кейс тапсырманы орындайық, біратала тақтаға жазамыз. Сізді қалақай шақты, шаққан жер қышып ауырады. Шынында қалақай шөп керекті жануарлардан осылай қорғанады. Оның жапырақтары мен сабағында, олардың құрылымында ішіндегі улы ампулаларға ұқсас түкшелер көп. Бұл түкшелерге қол тигізгенде, олардың ұштары үзіліп, терінің бетін тесіп, ине тәрізді қадалады. Қандай жәндік қауіп төнген жағдайда осы затты шығарады? Қышқылдың формуласын жазыңыз. Үйіңіздегі ауырсыну мен қышуды жеңілдетуге болатын заттың атауын жазыңыз дейді. Сода дейді. Реакция теңдеуін жазыңыз дейді. Қандай қышқыл? Қалақай шаққан. Дұрыс айтады. Құмырсқа қышқылы. Құмырсқа қышқылы. Ал үйдегі сода формуласы қандай? Сода арқылы біз өзімізді қорғанамыз. Ас содасын жақсақ та болады, болмаса ерітіп, соны жақсақ та болады екен, е? Міне, үстіп біз жаңағы қышыған жерді, ауырған жерді басады екенбіз. Бұл реакцияны да жазамыз қазір. Үшінші тапсырма. Жюль Верннің Капитан Гранттың балалары романының кейіпкерлері өздері атқан жабайы ламаның етімен тамақтанғалы тұрған кезде кенеттен ет мүлдем жеуге жарамсыз болып шықты. Мүмкін ол тым ұзақ жатқан шығар деп сұрады олардың бірі бас қатырып. Жоқ, өкінішке орай ол тым ұзаққа созылды деп жауап берді ғалым географ Паганель. Гуанако еті демалып жатқан кезінде өлтірсе ғана дәмді болады, бірақ егер сіз оны ұзақ уақыт ауласаңыз, және жануар ұзақ жүгірсе, онда оның еті жеуге жарамсыз. Паганель өзі сипаттаған құбылыстың себебін түсіндіре алу екіталай еді, бірақ бүгінде оны орындау қиын емес. Жюль Верннің кейіпкерлері атқан жануардың етінде дәл осы қышқыл пайда болды. Бұл қандай қышқыл? Сүт қышқылы. Дұрыс, сүт қышқылы. Сүт қышқылы. Сүт қышқылы. Қазір оның жануар қатты жүгіргендіктен оның бұлшық еттерінде сүт қышқылы пайда болып, оның етін жарамсыз етіп жіберді. Аштығып жіберді. Масалар осы қышқылдың иісін жақсы сезеді. Бұл масаларға олжасын табуға мүмкіндік береді. Сүт қышқылын ғалымдар жаттығу кезінде айтарлықтай мөлшерде өндіріледі дейді. Сүт қышқылы бұл жылы қанды жануарларда метаболизмнің аралық өнімі. Адамда физикалық белсенділіктен басқа сүт қышқылы адам белгілі бір тағамдарды, мысалы, құрамында калий немесе тұз мөлшері көп тағамдарды жегенде пайда болады дейді. Енді келесі біз неге өтейік? Қазір тақтаға барамыз.
сол тақтаға барып реакция жазамыз. Міне тақтаға барамыз. Қане жаңағы Клеопатраның реакциясын айтып жіберіңдерші. Клеопатра қандай сірке қышқылына CH3 сосын SOOH. Оған не қосамын? Қосылған кальций карбонатын қосамыз. Дұрыс. Кальций COH. тең не шығады? Жақшаның ішінде CH3 COH. Так, CH3 COO жақшаны жағамын. 2 қоямыз, себебі кальцийдің валенттігі 2-ге тең екен. Плюс не түзіледі? H2O түзіледі, және тағы не түзіледі? SO2 түзіледі. Жақсы. Енді келесі реакция жаңағы құмырсқа қышқылы. Оған не қосушы едік? Натрий Гидрокарбонаты. гидрокарбонат. Натрий 2SO3. HCO3. Сендер пищевая соданың сыртындағы формулаға қарамайды екенсіңдер ғой. Натрий HCO3 тең болады. Не шығады? Дұрыс. HCO3 натрия. Қазір HCOO натрий. Содан кейін Қосылған H2O. Дұрыс. H2O қосылған SO2. Енді тағы қандай реакция жазу керек еді? Жаңа есімізге түсірейік. Ана жерде сүт қышқылының формуласын білесіңдер ме? Айтып жіберіңізші сүт қышқылы. CH3 содан кейін CH содан кейін барып жақша, одан кейін OH жақшаны жабамыз, содан кейін SOOH екен. Тағы қандай реакция теңдеулерін жазу керек едік? Жарайды, жақсы балалар, уақыт болып қалыпты. Енді қалған реакцияларды үйде өздерің үй жұмысы ретінде жазасыңдар. Жаңағы мен 2 тәжірибе көрсеттім ғой. Біреуі сірке қышқылына натрий карбонатын қосады. Екіншісі сірке қышқылына магнийді қосып жазатын 2 реакцияны сіздерге мен үйге беремін. Жарай ма? Енді келесі сіздерге көрінді ма? Көрінген жоқ па? Қазір демонстрация экраны маған барамын. Так, енді олай болса қазір көрінді ма? Көрінді, е? Көрінді. Ал енді мына тесттерге жауап берейік. Сірке қышқылының формуласы CH3 SOH. Екінші карбон қышқылдарының құрамында болатын функционалдық топ. Екінің асы десеңдер. Үшінші. Табиғатта, қалақайда, қылқан жапырақты ағаштарда, құмырсқада кездесетін зат, бұл бізде құмырсқа қышқылы. Жақсы. Карбон қышқылының екінші өкілі. Сірке Құмырсқа қышқылы, май қышқылы. Жоқ. Сірке қышқылы, дұрыс Май айтасыз. қышқылы. Жоқ. Келесі, сірке қышқылының молекулалық массасы. 60 Е. Дұрыс. Мына қышқыл қай топқа жіктеледі? Ароматты қышқыл. Дұрыс айтады, ароматты. Карбон қышқылының спирттермен әрекеттесуі. эфирленуге жатыр ма? Жақсы. Алдегидтердің жалпы формуласы. R байланыс OH.
ROH, ВС, RCOH, СС, алдегидтер. Молекуласында екі карбоксил тобы болатын қышқыл. Қымыздық қышқыл. Қымыздық қышқылы, жақсы. Енді балалар, үйге тапсырма, 19-шы тақырып карбон қышқылдары, нөмір 5-ші есепті шығарасыңдар, жаңағы екі тәжірибені тағы да орындайсыңдар. Бағалау парағынан Нұрсәуле белгілеп отырды. Қане, кімге қандай баға қоямыз? Мен Нұрсәулеге мен 5 қоямын, себебі ол белсенді қатысты. Содан кейін Нұрсәуле айта бер, кім қатысты? Орынбасар Сағадат